Алматы облысының шаруалары пияз дақылын саталмай отыр. Бұған дейін фермерлер ауыл шаруашылығы министрлігі мен сауда комитетінің өкілдерімен осы мәселе бойынша кездескен еді. Белгілі болғаны, олардың Ауғанстаннан келген кәсіпкерлерге сату мүмкіндігі болды. Алайда неліктен олар сауда байланысын орнатудан бас тартты. Толығырақ тілшітер қатады. Шенгелді ауылы кеңес дәуірінен бері пияз өсірумен айналысады. Өткен жылдың қорытындысына сүйенсек, Алматы облысының шаруалары 142 мың тоннадан аса пияз жинаған. Алайда олар өз өнімін биыл саталмай әлек. Мына жерде қазір данный момент осы бір қоймада 600 тонна жатыр қазір мында. Бұл бір хозяйствоныкі. Мынау бір хозяйындікі 600 тонна жатыр. По массиву полностью где-то 18-20 тонна бар. Әр қоймада, у кого где лежит, кто где нашел, сол жерге қойып жатыр. Біреу қорасына қойып жатыр, малы далада тұр. Біреуінікі өзі міне мына қойманы, допустим, өз қаражатына салған, осыған қойып отыр. Біз, мен арендаға қойып қойдым. Айына 150 мың төлеймін. Ол өте ма, өтпей ма, ол да ешкімнің шатағы жоқ. Ну, будь бо, бір адай, ақшасын беремін. Бұған дейін үкімет Өзбекстанға, Ауғанстанға және Иранға пиязды сату бойынша ұсыныстар жіберген болатын. Нәтижесінде ауған кәсіпкерлері Алматы облысының бірнеше шаруашылығына барып, қызығушылық танытқан. Алайда Жамбыл облысында пияздың бағасы төмен болғандықтан тұтынушылар сол өңірге таңдау жасапты. Астанаға барып келдік. Барып келгенімізді айтайық, ешқандай көмек жоқ. Қазір қай жерде реализуете өздеріңіз? Нигде не реализуем, даже 1 грамм сатып атқан жоқ. Біз вот стоит все. Потому что Алтын Ордада аяқ алып жүре алмайсың пияздан деді ғой. Міне болды, күтіп отырмыз. Бүгін ертең. Мынау енді осы айдың аяғы, келесі январь, февральға дейін, февральдың аяғына дейін өткізбесек, бұл өніп кетеді. Содан кейін уже өздеріңіз білесіздер, свежий лук басталады, сонымен бұл қалады. Біз мынау бүкіл 54 крестьянство хозяйствоның жанайқайы ғой, жалғыз менікі емес. Міне арт жағымда балалар да тұр. Бәрі осы пияздың несімен, мәселесімен жүгіріп жүрміз. Осы мәселеге жауапты мамандар шаруаларға бірнеше жаңа әдіс тәсілдерді ұсынды. Себебі бүгінде Қонаев маңындағы елді мекендердің қоймаларында 22 мың тоннадан аса пияз сақтаулы тұр. Сейчас департамент торговли и защиты прав потребителей, они выделяют 100 мест. Сауда департаменті қазіргі күні 100 орын дайындап отыр. Яғни шаруалар тегін түрде аптасына 1 рет 400 тонна пияз өткізе алады. Базардан бөлек басқа облыстарға да жібереді. Бүгінде мұндай мәселе тек 35 шаруашылықтағына туындап отыр. Қалған сұрақтарға сауда департаменті толықтай жауап береді. Шаруалардың айтуынша, олар Алтын Орда базарына өз тауарларын сата алмайды. Себебі бұл өнім нарықта өте көп. Ал түрлі супермаркеттер бірнеше есе көп тауарды талап етеді. Айта кетейік, бұған дейін фермерлермен кездесуге парламент сенатының депутаты Жанболат Жүргенбаев жауаптылармен кездесіп, мәселені алдын ала қарауды тапсырған. Соған қарамастан, Алматы облысында пияз мәселесі өзекті болып тұр. Аяулым Жүрсінқызы, Айсұлу Жандосова, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.